Тасталыпты әкім ауысты. Меритократия қағидасына сәйкес Қазақстан Республикасы президенті әкімшілігі және Қазталып ауданы мәслихатының келісімімен ауданның жаңа әкімі болып Рустем Зұлқашев тағайындалды. Облыс әкімі аудан активіне жаңа басшыны таныстырып, қадамына сәттілік тіледі. Алдымен аудандық мәслихаттың кезектен тыс сессиясы өткізіліп, жаңа әкімнің кандидатурасы халық қалаулылары тарапынан бірауыздан қолдау тапты. Ірілендірілген ауданның бұрынғы әкімі Альберт Исалиев басқа қызметке ауысуына байланысты босатылды. Оған алғыс білдірген өңір басшысы Альберт Исалиевтің тұсында іргелі істер атқарылып, бірнеше маңызды жобалар жүзеге асқандығын атап өтті. Оның ішінде өнеркәсіп өнімінің көлемі ұлғайып, негізгі капиталға салынған инвестиция көлемі артқан. Шалғайдағы елді мекендерді таза ауызсумен қамту, тұрғындардың әл-ауқатын арттыру тұрғысында да ауыз толтырып айтарлықтай жетістіктер бар. Аудан бюджетінің көлемі 2022 жылы 13 миллиард теңгені құрады. Осы қомақты қаражаттың басым бөлігі көлік және коммуникацияға, әлеуметтік қамсыздандыру, мәдениет саласына жұмсалып отыр. Жалпы 2022 жылдың 1 ақпанына ауданның негізгі капиталға салынған инвестициялар көлемі 130 миллион теңге құрап отыр. Ауданда құрылыс саласына қомақты қаражат бөлініп келе жатқанын атап өттім. Биылғы жылы Қазталов ауылында 2 қабатты 2 тұрғын үйдің құрылысы аяқталып, 24 отбасы баспаналы болатын болады. Жер кезегінде тұрған адамдарға тұрғын үй салу үшін Жалпақты ауылында 61 жер теліміне инженерлік коммуникация желілері жүргізіліп, нәтижесінде жер кезегі толықтай жабылды. Бұл да өзі жақсы көрсеткіш. Ауданда 561 тұрғын үй кезегінде тұр. Жаңа әкімге осы жұмыстарды ескере отырып, тиісті шаралар қабылдау тапсырылды. Ақбұлақ бағдарламасы аясында Талдықұдық және қоныс ауылдарын таза ауызсумен қамтып, байылғы жылы іске қосу міндеті тұр. Ал аудан бойынша халықтың 92% табиғи көгілдір отын желісімен қамтылған, қалған шағын елді мекендерді газдандыру байылғы жылдың соңына дейін аяқталуы қажет. Рустем Үлкайұлы, сіз халыққа етене жақын болып, алдыңызға қойған мақсат міндеттерді абыроймен атқарасыз деп сенемін. Ең бастысы қызметіңізде адал болып, қос өзені елінің дамуына бар күш жігеріңізді жұмсайсыз деп білемін. Осы кезге дейін өз туған жерінде жемісті еңбек еткен Альберт Исалиевке аудан активі мүшелері алғыс сезімдерін білдірді. Алғысымды осы бастап алған бүкіл жобаларға қолдау көрсеткені үшін айтқым келеді. Өткенде білесіздер, осы бірге істеген аралықта өздеріңізбен көп жобалар я жүзеге асты, я басталды, я жүзеге асып жатыр. Бұның бәрі тікелей өзіңіздің қолдауыңызбен жүзеге асты. Сол үшін біріншіден алғысымызды білдіргім келеді. Бір басшыға мың қосшы демекші, ауданның жаңа әкімі болып тағайындалған Рүстем Жұлқашевқа жүктелген істе жеңіл емес. Әлі де болса, шешімін таппаған мәселелерді халықпен бірге түйінін тарқатуға сенім білдірілді. Қазіргі тек қана біздің елде емес, дүниежүзінде қалыптасып жатқан күрделі жағдай, сондай жағдайда жұмыс жасауға тура келеді, құрметті жерлестер, әріптестер. Мен осындай жағдайда елдің қуаттылығын, бірлігін нығайту бағытында бір ел болып бірге қызмет жасайық деп айтқым келеді. Өзіне тапсырылған жұмысты халыққа түсіндіруде соны жан жақты ойланып, толғанып, кейбір жаңағы басқа да мәселелері болатын болса, соны жан жағына түгел әзірлеп әкеліп жүрді. Сондықтан Рүстем Үлқайұлы ауданды алып кетеді. Сіздің сенімімізді ақтайды. Біздің халық қалалық депутаттардың сенімді ақтайды деп түсінемін. Аудан активінің қалған мүшелері де жаңа әкімнің қызметіне сәттілік тілеп, ауыл елді көркейтуге бағытталған мемлекеттік бағдарлама жүзеге асыруға қолдау танытатындықтарын жеткізді. Ұлықпан елеу, Рүстем Ишжанов, Айдос Қисымов, Ақжайық телеарнасы. Енді Рүстем Зұлқашевтың қысқаша өмірбаянына тоқталайық. Ол 1965 жылы Батыс Қазақстан облысында дүниеге келген, білімі жоғары. 1989 жылы Батыс Қазақстан ауыл шаруашылық институтын тәмамдаған. Әр жылдары Бөкей Ордасы ауданы әкімінің орынбасары, кейін осы өңірде ауыл шаруашылығы бөлімінің басшысы, Орда ауылдық округінің әкімі, Қазақстан Республикасы ауыл шаруашылығы министрлігінің агроөнеркәсіп кешеніндегі мемлекеттік инспекция комитетінің Батыс Қазақстан облысы Бөкей Ордасы аудандық аумақтық
инспекциясының басшысы қызметтерін атқарды. 2019 жылдың наурыз айынан бастап, күні бүгінге дейін Қазсалп ауданы әкімінің орынбасары лауазымында жемісті еңбек етті.